Бәріңізге ассалаумағалейкум. Сіздермен керек арнасы. Павлодарда мектептен өрт шығып, 551 бала эвакуацияланды. Павлодардағы нөмірі 28 мектептен өрт шықты. Қазір мұнда 50-ден астам өрт сөндіруші жұмыс істеуде. Алдын ала болжам бойынша, өрттің жалпы аумағы 200 шаршы метрді құрайды деп хабарлайды оқиға орнынан Нұр КЗ тілшісі. Өрт ғимараттың шатырын, сонымен қатар екінші қабатын шарпыған. Өрт сөндірушілер 1 сағаттан астам бойы жалынды ауыздықтауға тырысып жатыр. Павлодар облысының әкімі Әбілқайыр Сқақов пен Павлодар әкімі Асайын Байханов төтенше жағдай орнына аттанған. Таңғы сағат 8-де Торайғыров көшесінде орналасқан нөмірі 28 мектепте өрт шыққаны туралы хабарлама келіп түсті. 4 қабатты ғимараттың екінші қабатынан өрт шыққан. Өрт аумағы шамамен 200 шаршы метр. Өрт сөндіру бөлімі келгенге дейін 576 адам қауіпсіз жерге шығарылды. Оның 551-і балалар. Мектеп басшылығы өрттің физика кабинетінен шыққанын жеткізді. Мұғалім жалынды өз бетімен сөндірмек болған, бірақ үлгермеген. Ол ауруханаға жатқызылды. Өрт дабылы соғылып, кейін эвакуация басталды. Еске салсақ, 15 сәуірде Павлодардағы нөмірі 1 мектепте де өрт шыққан болатын. Оқиға орнынан 5 адам ауруханаға жеткізілген еді.